Жалпылттық прогресске жетудің бір шарты ағылшын тілін меңгеруде. Халыққа жолдауында елбасы меңзеген бағыттың бірі осы. Ертіс өңірінің жұртшылығы бұл тапсырманы орындауға қазірден кірісіп кетті. Тіпті бакалавр мамандықтарын түгелдей үш тілдік жүйеге бейімдей бастаған жоғары оқу орындары бар. Ақмарал Есімханова жалғастырады. Султан Махмуд Торайғыров атындағы Павлодар мемлекеттік университетінің ректоры Арын Орсалиев, әлемге әйгілі Сорбона университетінің түлегі, Францияда сапалы білім алуға президенттік болашақ бағдарламасының шарапаты деген. Ол жолдауда айтылған тапсырмаларды орындауға сүбелі үлесін қосуға ниетті. Бүгінгі күнге дейін 500-ге жуық павлодарлық аталмыш бағдарлама бойынша білім алған. Олардың 30-ға жуығы бұл жоғары оқу орнында еңбек етеді. Мы предлагаем модель. Жолдауда айтылған міндеттерді орындау мақсатында біз кәсіпкерлікті дамытудың өз моделін ұсынамыз. Жыл сайын 1000 адамға кәсіпкерліктің қыр-сырын меңгеріп, өз бизнесін ашуға мүмкіндік бермекпіз. Осылайша жас кәсіпкерлер университет қабырғасында жаңашыл идеяларын жүзеге асыра алады. Жаңашыл идеяларды іске асырудан бөлек үш тілді қатар меңгерген мамандарды даярлау ісі қолға алынуда. Бұл туралы елбасы жолдауда айтқан болатын. Бүгінде бакалавриаттың 64 мамандығының 20-дан астамы үш тілдік жүйеге ауыстырылған. Болашақта бұл көрсеткіш 100%-ға жеткізілмек. Ертіс өңірінің студенттері қауымы мен болашақ бағдарламасының қатысушылары елбасының биылғы жолдауын қызу талқылап жатыр. Мәселен, біз тұрған университеттің оқытушылары жолдауда айтылған міндеттерді орындау мақсатында бакалавр мамандықтарының барлығын үш тілдік жүйеге көшіруді жоспарлап жатыр. Алдағы уақытта оқыту бағдарламаларына оң өзгерістер енгізіп, білікті мамандарды тарту жұмысы жүйеге келтірілмек. Әрине, біздің аймақ өндірістік аймақ болғандықтан техникалық мамандықта оқитын студенттерге де бұл жаңалықты енгізу өте керек деп ойлаймын. Өйткені қазіргі нарықтық заманда студенттерді біз кәсіпкерлік бағытқа бағдарлауымыз керек. Бұл бағдарланған студенттер бірнеше тілде сөйлесе, ол бәрімізге де Қазақстан экономикасына қосатын үлесі жоғары. Ал оралдық жастар мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың билік тармақтар арасындағы өкілеттіліктерді қайта бөлу мәселесін талқылады. Мәжіліс депутаты Бақтияр Мәкен болашақ бағдарламасы түлектерімен кездесті. Жиынға ата заңға енгізілер өзгерістер арқау болды. Халық қалауысы конституциялық реформа мемлекет пен қоғам үшін жаңа белес болмақ дейді. Үкіметтегі тиісті бағдарламалар тікелей елбасының өзіне ғана жүктемей, жалпы өздері шешім қабылдап, ертең сол бағдарламаның жүзеге асыруының талабын алу. Бұл тек қана жаңа үкімет тарапынан емес, жалпы мына әкімдіктердің облыстағы жауапкершілігін арттыру арқылы жасалып жатқан себебі. Енді парламентқа да үлкен мөлшерде жатыр, себебі ертең сол парламентте де ертең сол заң шығарған кезде сол үкімет арқылы сол заңның орындалуының үлкен ықпалын етеді деп есептеймін. Бір сөзбен айтқанда, ел жастары жолдауда айқындалған бағыт-бағдарлар шеңберінде тынымсыз еңбек етуге бар. Ақмарал Есімханова, Ерденбек Жылқайдарұлы, Марат Игіліков, Руслан Ғазезов және Алексей Мельницкий. Қорытынды жаңалықтар.